Мамыр да келіп жетті мамырлаған, жастарым қызғалдақтай жалындаған, халқымнан айналайын қасиетті, ынтымақ бірлігінен жаңылмаған. Көрдік қой қаңтарлатып, ақпандатып, бүгінде даламызды жапқан жақұт. Бір мақсат, бір мүддемен бір болашақ, барлық ұлт бір шаңырақтан тапқан бақыт. Қарашы, даламыздың келбетіне, келеміз бір бесікте тербетіле. Не жетер бар халықтың достығына, қазақтың даңқын жайған жер бетіне. Бірлікпен шамы жанар мерекенің, тербеткен ынтымақпен ел өткенін. Жасасын бірлігімен ынтымағым, бастауы ортаймайтын берекенің. Саламатсыздар ма, қазақ елі? Мен Анвар Исмаилов атындағы кәсіптік колледжінің кәсіптік білім беру мамандығының студенті Мұсабеков Мардан. Елімізде болып жатқан төтенше жағдайларға байланысты колледжімізде қашықтан оқыту жүйесі жолға қойылуына байланысты іс-шаралар онлайн түрінде болып жатқандықтан сіздерді 1 мамыр бірлік ынтымақ күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Біз үйдеміз, біз біргеміз. Саламатсыздар ма, қазақ елі? Мен Анвар Исмаилов атындағы кәсіптік колледжінің кәсіптік білім беру мамандығының студенті Абдурашидова Йылдызхан. Елімізде болып жатқан төтенше жағдайларға байланысты колледжден қашықтықта оқыту әдістемесі жолға қойылуына байланысты барлық іс-шаралар онлайн тәрізде өтіп жатқандықтан сіздерді 1 мамыр бірлік ынтымақ күнімен шын жүректен құттықтаймын. Біз үйдеміз, біз біргеміз. Саламатсыздар ма, қазақ елі? Мен Анвар Исмаилов атындағы кәсіптік колледжінің кәсіптік білім беру мамандығының студенті Еркінжанов Дастан. Елімізде болып жатқан төтенше жағдайларға байланысты колледжімізде қашықтықтан оқыту жүйесін жолға қойылуына байланысты барлық іс-шаралардың онлайн түрінде өтіп жатқанына сіздерді 1 мамыр бірлік ынтымақты күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Біз үйдеміз, біз біргеміз. Саламатсыздар ма, қазақ елі? Мен Анвар Исмаилов атындағы кәсіптік колледжінің кәсіптік білім беру мамандығының студенті Мырзақұлова Умида. Елімізде болып жатқан төтенше жағдайларға байланысты колледжімізде қашықтықтан оқыту жүйесі жолға қойылуына байланысты барлық іс-шаралар онлайн түрде өтіп жатқандықтан 1 мамыр күні сіздерді ынтымақ күнімен шын жүректен құттықтаймын. Біз үйдеміз, біз біргеміз. Саламатсыздар ма, қазақ елі? Мен Анвар Исмаилов атындағы кәсіптік колледжінің кәсіптік білім беру мамандығы студенті Давлетова Мунира. Елімізде болып жатқан төтенше жағдайларға байланысты колледжімізде қашықтан оқыту жүйесі жолға қойылуына байланысты барлық іс-шаралар онлайн түрінде өтіп жатқандықтан сіздерді 1 мамыр бірлік ынтымақ күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Біз үйдеміз, біз біргеміз. Саламатсыздар ма, қазақ елі? Мен Анвар Исмаилов атындағы кәсіптік колледжінің кәсіптік білім беру мамандығының студенті Дехқанбаева Умида. Елімізде болып жатқан төтенше жағдайларға байланысты колледжімізде қашықтан оқыту жүйесі жолға қойылуына байланысты барлық іс-шаралар онлайн түрде өтіп жатқандықтан сіздерді 1 мамыр бірлік ынтымақ күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Біз біргеміз, біз үйдеміз. Саламатсыздар ма, қазақ елі? Мен Анвар Исмаилов атындағы кәсіптік колледж студенті Хайдарқұлова Камала. Елімізде болып жатқан төтенше жағдайларға байланысты қашықтықтан оқыту жүйесі іске қосылды. Барлық іс-шаралар онлайн форматта болғандықтан сіздерді 1 мамыр бірлік ынтымақ күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Біз біргеміз, біз үйдеміз. Адамның қылығы ұлтқа байланысты емес, тәрбиеге байланысты. Бірлігіміз жарасып, еліміз тыныш болып, ұлт демей, басқа демей татулықта, бейбіт өмірде күн кешейік, достар. 1 мамыр құтты болсын. Біз біргеміз.